Йеменде соңғы жылдар жүргізілген қарулы қақтығыстардан 6400 адам ажал құшқан. Жараланғандардың саны 30500-ден асады. Ал 2 800 000-ға жуық тұрғын отан тастап бас сауғалап кетуге мәжбүр болған. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымы бас хатшысының көмекшісі мәлімдеді. Оның айтуынша, қазіргі таңда елде 14 миллионнан астам адам медициналық көмекке мұқтаж. Себебі емханалардың дені қираған немесе жұмысын тоқтатқан. Біріккен ұлттар ұйымы жанындағы балалар қорының мәліметі бойынша, Йеменде жыл сайын 5 жасқа толмаған 10 000 бүлдіршін дертіне дауа таппай қаза табады. Айта кетейік, ел президенті Мансур Хадидің жақтастары мен бүлікші хуситтер арасындағы қақтығыстар 2014 жылдың тамызынан бері жалғасып келеді. Былтыр наурызда бүлікші топты тоқтату үшін президенттің сұрауымен қақтығысқа Сауд Арабиясы басқаратын коалицияның әуе күштері қосылды. 10 сәуірде елде оқ атпау режимі енгізілді. Енді 18 сәуірден бастап үкімет пен бүлікші топ арасында келіссөздер басталмақ.